Өз тілімен сөйлескен, өз тілімен жазған жұрттың ұлттығы еш уақытта адамы құрмай жоғалмайды. Бұл алаш арысы Ахмет Байтұрсынұлының сөзі. Арма Алталаш қазақ тілі бағдарламасының кезекті санында қазақшаның сапасы жайлы ой қозғап көреміз. Қазақша контенттің жайығандай аударма ісінде не ескергеніміз жөн, тілді шұбарланудан қалай қорғаймыз деген сауалдарға жауап іздейміз. Ол үшін студияға қонақ болып келген спикерлерді таныстырып кетейін. Ол халықаралық қазақ тілі қоғамының астаналық филиалының төрағасы Қанат Әуесбай, таным технология және шығармашылық орталығының жетекшісі Нартай Әшім. Сондай құрметті көрермен, біздің ортамызда тіл жанашырлары да бар, оларды сіздерге таныстыра кетейін. Ернат Қашқынов қазақ тілі және ағылшын тілдерінің аудармашысы және тіл жанашыры Шыға Наурызбай. Армысыздар, сіздерге де көп рахмет деймін. Бүгінгі бағдарламаға өз ойларыңызды, пікірлеріңізді білдіресіз деген ниеттемін. Сондай сіздерден мейлінше тың ақпараттар күтемін. Ендеше құрметті көрермен, тақырыпқа тұздық болсын. Спикерлер және қонақтар осы тақырыпқа келместен бұрын, талқыламас бұрын біз әлеуметтің пікірін біліп көрдік. Оларға маңызды сауал қойдық, яғни қазақша контенттің сапасына көңіліңіз тола ма? Жалпы осы қазақша контентті қай платформадан көргенде ұнатасыздар деген осы бір екі сұрақты қойып көрдік. Соның жауабын назарларыңызға ұсынайық. Ендеше режиссерлер рұқсат болса. Шыны керек, қазір қазақша контентте көп адамдар сөйлейді, видео түсіреді, жастар YouTube-қа неше түрлі видеолар жүктейді. Бұл қазақша контентті біраз жандандырып жатыр. Қазақстан көлі енді жақсы болып келатыр ғой. Негізі түрікті нелерін бәрін алып тастау керек телевизиядан. Біздің қазақтың небір данагөй аталарымыз бар, апаларымыздың әңгімелері бар. Соларды көп деректі фильмдер қойса, өте тамаша болар еді. Негізі қазақша контент дамып жатыр. Байқалып тұр енді көбінесе YouTube-та. Жасай алмай жатыр. Акцент па сондаймен сөйлейді олар. Мына сияқты, ана сияқты беріліп көре алмайсың. Оны қайтып көресің оны. Мысалы, түріктің киносында жылайтын жерде жылайсың. Индияның киносында да сондай. Қазақтікінде ондай емес. Қазақша контенттерден өте сирек көретін. Кейбір контенттер слишком мән мағынасыз. Сол үшін көрінгенмей. Слабый ғой совсем. Мен қазір жартысын орысша сөйлеп тұрмын ба, сол сияқты ғой оларда. Мен қазақшасын көп қарамайды екенмін. Қайсына қарайсың? Орысшасы, көбісі орысша түсінемін. Орыс мектебін бітіргенмін. Қазақша дұрыс сөйлегенмен, бірақ орыс мектебін бітірген соң маған более понятно орысша. Көбіне я Инстаграм, телевизор қарамаймыз мүлде. Мен мысалы негізінде телефон арқылы көрсем де, бірақ та теледидарда өте жақсы көремін. Телевизордан қарағанды жақсы көреміз. Телевизордан сол енді қайдан қарау керек? Инстаграм, ТикТок, иногда Ютуб. Енді осы ретте құрметті спикерлер, сіздерге сауал болса, жалпы қазақша контенттің сапасы қандай деңгейде қазіргі таңда? Қанат мырза, өзіңізден бастасақ. Енді өздеріңіз жауаптан байқағандай, екі түрлі ресурсты респонденттер атап отыр. Бұл дәстүрлі медиаға саналатын теледидар және әлеуметтік желіде. Әлеуметтік желі мен дәстүрлі медианың алшақтығын көріп отырмыз. Ал жалпы енді мен үнемі осы контенттің сапасы туралы айтқанда, мен ылғи диалектика заңына жүгінемін. Диалектика заңы бойынша өздеріңіз білесіздер, сан қашанда сапаға айналады. Қазір мына қазақ тілді контент үлкен эволюцияны бастан өткеріп отырған мойындауымыз керек. Бұл мына әлеуметтік желідегі осыдан бір 10 жыл бұрынғы сапа мен қазіргі сапаны салыстыруымыз керек. Біз алдымен салыстыру үшін немен салыстырамыз, қай кезеңмен салыстырамыз, соны өзімізге нақты өлшеммен айтуымыз керек. Бізде енді салыстыруда да кейде алшақтықтар болып кетеді. Орыс тілімен салыстырып кетеміз, әлемдік мына ағылшын тілімен салыстырып кетеміз, болмаса Қытай тілімен салыстырып кетеміз. Салыстыратын болсақ, ең алдымен қай кезеңмен салыстырамыз және қай тілмен салыстырамыз. Егер тілді мына бұрынғы енді кеңестік елдердің аясындағы мемлекеттердің тілімен салыстыратын болсақ, біз қырғыз тілімен салыстырайық, біз өзбек тілімен салыстырайық, біз түркмен тілімен салыстырайық. Иә, расында да ойбай, мына қырғыз тілінен біз қалып бара жатырмыз, болмаса түркменше жасалған контенттен қалып бара жатырмыз деген бір байбалам болса, онда ойланарлық жағдай. Ол алдыңғы мына 10 жыл бұрынғы кезеңмен қазіргі кезеңді салыстыратын болсақ,
көп деген контент түсіріліп отыр. Мәселе міндетті түрде сапада, ал диалектика заңы бойынша бұл сан міндетті түрде сапаға айналады. Сондықтан ол көпшілігінен сапасыздығынан, нашарлығынан біз қорқпауымыз керек. Өйткені сапасыздың арасында таңдау тұратын болса, сапалы мен сапасыздың арасында таңдау тұратын болса, тұтынушы, яғни көрермен, тыңдарман қойшы деп жаңағы әлбетте сапалы түсірілген контентке қарай мойын бұрып кетеді де, мынау жаңағы енді сапасыз түсірілген контент, сапасыз түсірілген материал ол бірте-бірте өзінің жаңағы сұранысын қоғамда төмендете береді. Нартай мырза, сіздің пікіріңіз? Енді қазақша контенттің тақырыбына келген кезде айтар кезде, оның өлшем сапасына қатысты айтар кезде өлшемі болу керек. Өлшем бірлігін келісіп алуымыз керек. Немен өлшейміз? Бірінші өлшем әрине аудитория. Біздің бала кезіміздегі қазақ эстрадасы кілең орысша ән айтатын болса, қазір қазақ эстрадасы өте керемет қазақша айтады. Оның аудиториясы қазір 8, 9, 10, 20 миллионға жетіп жатыр, егер YouTube-ты қарайтын болсақ. Бұл бір өлшем. Екінші өлшем, қазақ тіліндегі дүниені кім сатып алып жатыр, қаржы тұрғысынан есептесек. Егер оны оған адамдар, тұтынушылар ақша төлеп, соған дауыс беріп жатса, онда бір өлшем. Ол жағынан керемет алға кетіп қалдық деп айту тағы да қиын. Екінші, тағы да бір өлшем, бұл академиялық тұрғыдан. Жалпы контенттің аудиториясы кім? Қазақша контенттің аудиториясы кім? Біріншіден ол әрине жас өспірімдер, жастар, ол демографиялық үлкен өзгерістің әсерінен болып келе жатыр. Олар қандай контент қолданады? Әрине көп жағдайда тегін, андай қолжетімді, тағысын сонда жеңіл контент. Екінші аудитория бұл енді біздің жасымызға келген, немесе біздің жасымыздың үлкен ересек кісілердің, немесе академиялық ортаның қолданатын контент. Ол кісілердің қолданатын мазмұндары қолжетімді бар ма, жоқ, оның сапасы қандай деген кезде, мысалға егер сіз қазір ғарышқа, мысалы ғылымға қатысты бір жүгіріп барып кітап сатып аламын десеңіз өзіңізге оқиым деп, оны табу қаншалықты қолжетімді, сол мәселе сол. Егер осы тұрғыдан өлшесек, онда әрине керемет бір деңгейге жеттік деп айту қиын. Қанат мырзаның айтқан нәрсесінде немен өлшейміз? Біз енді менің өз ұстанымым тілдік тұрғыдан ол басқа елдермен немесе басқа тілдермен емес. Өзіміздің тұрғымыздан өлшейміз, өзіміздің өлшемдеріміз құрастырылуы керек. Әлемдегі ағылшын тілінен кейінгі екінші тіл қытай тілі емес, интернеттегі. Интернеттегі ағылшын тілінен кейінгі екінші тіл бұл неміс тілі. Екінші бір мысал келтіретін кезінде, мысалы қазақша Википедияны мысалға алайық. Қазақша Википедияда 2011-12 жылдары бүткіл Қазақстаннан шығатын интернет трафиктің 0,2% қазақша Википедияға баратын. Қалған 96% орыс тілді Википедияға баратын, 3-4% ағылшын және 1%-ға жуығы түрік Википедиясына баратын. Қазақстаннан шығатын бүткіл интернет трафиктің. 2015 жылдары, 16 жылдары бұл көрсеткіш қазақ тіліндегі Википедияға 30-35% адам баратын болған. Бүткіл трафиктен. Трафиктің үлкейгенін ескерсек, интернеттің қолжетімділігін ескерсек, бұл нені білдіреді? Бұл бірінші алдымен сұраныс, содан кейін барып ұсыныс емес, кей кезде ұсыныс, содан кейін барып сұраныс туғызатындығының бір мысалы. Сол жердегі сапаны да, мысалы, сол жердегі трафикті де өлшем ретінде қарастыруға болады. Оның өлшемі қандай? Соған қарап, біз егер өзімізге объективті өлшемдер қойылсақ, онда біз оның сапасын бағалай алар едік. Мен тағы бір мәселе тоқталғым келіп отыр. Қазіргі таңда контент жасаушылар да көп. Шүкір дейік бір жағынан. Қанат мырза, жаңа сіз айттыңыз, біздің респонденттердің пікіріне орай, бұл кісілер көбінесе әлеуметтік желідегі контентті қолданып отыр. Оған қоса бізде бұқаралық ақпарат құралдары бар, дәстүрлі медиа. Бірақ оған біз шектеліп қалып жатқан жоқпыз қазіргі таңда. Өйткені бізде блогерлердің жазбалары да контент болып жатыр, мемлекеттік ұйымдардың да жазбалары, былай ақпараттары контент ретінде қалыптасып жатыр. Яғни мына жерде мен түсінгенім, қоғам болып әрекет ету керек секілді. Не істеу керек? Бұл енді кешенді түрде жан жақтан жүру керек. Әлеуметтік желінің де өзінің ықпалы орасан, оны ешкім жоққа шығармайды. Бұл жұмыс сіздің айтып отырған екі жақтан да жүру керек. Әлеуметтік желі тұрғысынан да, дәстүрлі медиа тарапынан да жүру керек. Сондықтан әрбір адам өзінің дамуына сай, бала кезден алған тәрбиесіне, ортағы жастағы таным түсінігіне, пайым, парасатына сай, ол өзіне қажетті контентті таңдайды деп ойлаймын. Ал мен мына нәрсені осы жерде айтқым келіп отыр. Мына коммерцияда product placement деген ұғым бар. Бұл енді не ғұрлым жаңағы қажетті қоғамға өткізгісі
қоғамға өтуі керек дүниені мәжбүрлі тілде, мәжбүрлі түрде тұқпалау. Мына product placement-тың заңдылығына сай әлеуметтік желіні ашқан кезде де бірінші қазақ тілді контент атып шығу керек. Теледидарды қосқаныңызда да қазақ тілді контент атып шығу керек, радионы қоссаңыз да қазақ тілді контент атып шығу керек. Яғни бұл бұл енді жоқ сен мынаны тыңда, осыны қос деген тұрғыда емес. Жалпы қазақ тілмен біз маңайымызды қоршауымыз керек. Product placement-тің заңдылығы да сонда. Енді осы ретте тіл сапасын арттыруда қазақша контенттегі тіл институттарында әсері бар екені белгілі, яғни олар қолдаушы орган ретінде де қалыптасып кеткен. Осы ретте біздің редакцияны тіл институттары қазақша контентті дамытуда жалпы үлесі қандай, олар қандай іс бітіріп жатыр деген сұрақ туындады. Соны өздеріне қойып көрдік, назарларыңызға ұсынайық. Білім саласындағы уәкілетті орган тарапынан биылдан бері қазақ тілі оқулығы, қазақ әдебиеті оқулығы, қазақ кластарында болсын, қазақ тілінде емес сыныптарда болсын, солардың жаңа бағдарламасы әзірленіп жатыр. Жоғарғы оқу орындары үшін 80 аталым мен оқулықтар даярланатын болады. Сонымен қатар ал колледждерге айтатын болсақ, 720 әртүрлі мамандықтар бойынша 720 оқулық даярланатын болады. Қазіргі кезде мына IT саласында әртүрлі жаңадан жобалар қолға алынып жатыр. Айтатын болсақ, яғни жаңағындай ТУГИС болсын, басқа да мобильдік цифрлық қосымшалар қазір қазақ тілінде көшіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. 11 біздің тіл үйрету порталдарымыз бар. Олар айтатын болсақ, бала тілі, тіл медиа, абай институты сияқты тіл оқыту құралдары бар, атау кезет сайты, құжаттардың дұрыс есімін беру бойынша құжат кезет сайты деген сияқты толып жатқан 11 сайт бар. Тіл саясаты комитеті 13 IT жобаның тиісті техникалық құжаттарын әзірледі. Енді соны қазір біз цифрлық даму министрлігімен бірлесіп соны қазір қарастырып жатырмыз. Мәтінді дыбыспен енгізу, керісінше дыбысты мәтінге айналдыру деген сияқты толып жатқан әртүрлі жобалар бар. Контентті, мысалы сөздіктерді, жаңағы біздің емле ережесін, жаңағы орфография, орфоэпия, ономастика, оның барлығына жауап беретін өзіндік мекемелер бар. Олардың барлығы қазір жұмыс жасалуда, жұмыс істелуде, қаншама ғалымдар істеп жатыр. Ішінде қателер болмаса жаңа қарама-қайшылықтар табылып жатады. Олардың барлығы бізбен тікелей байланыста отыр. Ол байланысты біз тұрақты түрде жүргіземіз. Мысалы, кейбір белсенді азаматтар бізге хат жазады, мына жерінде қате бар екен. Мысалы, орфографияда неге қыркүйек, неге қыркүйек емес деген сияқты. Біз оны тіл білмейісінен сұраймыз. Тіл білмейісі өзінің жауабын алады, немесе қателескен болса сол жерде түзеп жібереді. Мысалы, соның барлығын өздеріне сақтап отырады. Сол жаңағы айтқандай көш жүреді түзеледі ғой, ол пайдаланушылар арқылы іске асатын нәрсе. Мен де өз басым журналист ретінде бұл құралдардың кейбіреулерін қолданамын, жаңа кейбір сөздері қалай жазылу керектігін мысалға. Енді Шаға ханым, өзіңізге сұрақ қояйыншы, осы тілді дамытудағы құралдарды қолданасыз ба? Кез келген терминдерді іздеген кезде осы құралдарды пайдаланамын. Бұл жерде жаңадан бір платформа шықты, ол платформа Сөздік қор деген. Платформасы өте қатты сондай көңілге қонымды. Бұл құралдардың барынша көп болғаны жақсы, және оны насихаттау керек сияқты, өйткені көпшілік біле бермейді. Қанат мырза, өзіңіз қолданасыз ба? Және бұл жеткілікті ме бұл? Мына айтылған құралдардың бәрін қолданамын. Жігіттерге сәттілік тілеймін, өте қуанып отырамын. Өз басым емле кезет және бала тілі кезет сайттарының жасалуына атсалысқан адам ретінде айтарым, 2016 жылы жасалған емле кезет. Керемет ресурс. Қазір келген сөзді тексере аласыз, бірақ 2016 жылдан бері сол жобаға қаржы бөлінді, жаңартылуға немесе оның дамуына қаржы бөлінді дегенді естіген емеспін. Бала тілі дегенде мектепке дейінгі балаларға арналған, мектептегі бастауыш сыныптарға оқитын ұстаздарға арналған ресурс ретінде жасалды. Оның да дамуына бір қаржы бөлініп, осы керемет дамып кетті дегенді естіген жоқпын. Оған да 5-6 жылдың жүзі болды. Кез келген нәрсені айтқан кезде, жалпы бана Қанат мырзаң айтқан product placement туралы айтқан мысалының жалғастыратын болсақ, кез келген дүкенге кірген кезде әрбір мына қатардағы полканың өзінің бағасы бар, дұрыс қой? Сіздің көз алдыңызда тұратын полканың бағасы өте қымбат. Яғни ол жерге сіз өзіңіздің өніміңізді салу үшін сіз сол дүкенге көп ақша төлейсіз, иә, дүкенге төлейсіз. Сол сияқты мемлекеттік орган, мана айтып жатыр, мемлекеттік орган қазір айналысқан тіл комитеті болсын, басқа мемлекеттік органдардың негізгі міндеті бұл ТУГИС-ті қазақша аудару емес. Ол өте андай локальды жоба, өте кішкентай жоба. Олардың міндеті қазақ тілі
және қазақ тіліне қажеттілік. Бұл сенің көз алдыңдағы полкада орында орын алу керек. Сол жерде тұру керек. Ол үшін сенде міндеттеме болу керек. Сенде қазақ тілі егер Қазақстан аумағында жұмыс істесең, жарайды, орысша бола бересің, бірақ қазақ тілі болу міндетті. Кезілген неге Қазақстанда жұмыс істегісі келетін дүниені. Samsung өте керемет жасайды ол. Ешкім онымен, ол ешкіммен дауласқан жоқ. Бүткіл егер керек болса, қазақ тілін енгізді, жасалды. Қазір Құдайға шүкір Google Translate-ті, Yandex Translate-ті, Microsoft Translate-ті бәрі де қазақша сөйлейді. Windows-тың да, Office-тың да қазақша нұсқалары бар. Егер қажет болатын болса, Google-ға да қазақша мысалғана интерфейсін аударуға болады. Кез келген нәрсені қазір ол үшін үлкен глобалды сөздік қорлар бар. Сол сөздік қорларда дұрыс сапалы түрде бір рет жаңғыртып тұрса, ол басқа компаниялар бәрі өздері құрастырмайды. Өздері неше түрлі тілдерге аударған кездері өздері айналыспайды оны. Олар сол жерге барады да, сол ресурстан алады. Мысалға спикердің айтқан нәрсесі, сіз сөзбен айтқан кезде ол мәтінге айналу керек қазақша. Ол 2018 жылы Google Translate-қа енгізілді, ол технология бар. Иә, үлкен жұмыс болды ол. Осы жерде сұрақ қойыңыз, көңіліңіз тола ма сол аудармаға? Google, Yandex аудармашылар бар. Көңілің толады деген нәрсе, мынандай нәрсе бар. Мен жағанды ұстаймын мысалға. Оны жағанды ұстамау керек. Біздің қазақи қоғамның бүткіл проблемасы сол жағасын ұстай береді. Олар ойлайды, мына анау неге былай, мынау неге қисық, Википедияда мынауның натуралкісіні өтірік жазып қойыпты. Мынаны түзетіндер кім жауап береді Википедияға? Аналар жауап беретін еді ғой, соларға бар. Википедияға ешкім жауап бермейді. Ол жерде еріктілер отырады. Еріктілер ол жердегі контенттің сапасына мүмкін дегенше қабылдаған ережеге сәйкес қызмет етеді. Бірақ глобалдық платформа, Facebook болсын, бана Google болсын, Microsoft, бұлар платформа ғой. Мәселе сол жерде қазақ тілінің болуы. Оған екінің бірінің жеке адам ретінде, физикалық тұлға ретінде біздің бәріміздің пәрменіміз немесе қуатымыз жетпейді ғой. Ол жерде үлкен құралдар керек. Ол жерде министрлік керек, ол жерде қазір мысалға үлкен бана глобалды Coursera немесе басқа платформалардың мазмұнын қазақшаға аудару деген нәрсе қарастырылады. Сол кезде сіздің мысалы көңіліңіз толмауы мүмкін. Бірақ ол жоқтан жақсы. Біздің бүткіл проблемамыз сол бар нәрсені ары қарай дамытуға тілекші бола бермейміз. Біз керісінше көп жағдайда мынаның бәрі мына жері қисық екен, мынандай болған екен деп қасынан өтіп, ананы көрсетіп кетуге бармыз да. Мендегі уайым тілімізді құртып алмаймыз ба деген уайым ғой менде. Тілімізді құртып алмау үшін ол үшін ресми банк сатқан институттар бар. Қазақ тілінің сөздік қорына енгізілді, ресми түрде енгізілді деген ұғым болуы мүмкін. Оксфорд сөздігі жыл сайын ағылшын тіліне жаңадан қосылған сөздердің тізімін жариялайды жылдың соңында. Және осы сөз осы жылдың сөзі дейді. Мысалы кезіндегі селфи, тағы да басқа сөздер барлығы жылдың бір-бір сөздері. Бізде ресми түрде ондай жоқ. Қазақ тілінің ережелері заманымызға сәйкес өзгеріп жатыр ма? Өзгерсе қалай өзгеру керек? Оны кім қабылдайды ережені? Біз кезіндегі сөздік бар, орфографиялық сөздік бар, оның өзі шатасып жүрміз қазір, иә? Кезіндегі сөздік бар, қазір жаңа сөздік бар, сонымен біз қыркүйек деп жазамыз ба, қыркүйек деп жазамыз ба? Көкөністі, көкөністі, көкөністі. Сол нәрсе әлі дауласып жүрміз. Бірақ бір нәрсе біздің өміріміздің тәртібімізде әлі дұрыс енгізілмеген, бірақ оны біз қабылдауға міндеттіміз, бұл ресми түрде қабылданған дүние. Сен қанша жерден керемет тіл маманы болсаң да, қанша жерден сен тіл жанашыры болсаң да, соны қабылдауға міндеттісің, болды. Ол ереже. Солай жүруіміз керек. Бірақ ол қазір сөздің манағы бұзылуына өте қатты әсер етіп жатыр. Өмірімізге енгізіліп жатқан дүние өте көп. Осының барлығы не жетпейді? Ғылым жетпейді. Мысалға қазақ тілінің білімге қатысты, қазақ тілінің манағы әлеуметтік адамның жетістікке жетуіне қатысты, қазақ тілінің манағы айтып кеткендей кеңістіктегі жаңа мысалға айтамыз, қазақ тілі керемет, біз қазақ тілі кеңістікте ойлау тілі, қазақтар кеңістікте ойлайды, математика сол себепті жақын тағысындағысы деген керемет тұжырымдарға айтамыз. Дәлелі бар ма? Ғылым зерттеуі бар ма? Зерттеу жұмысы жоқ. Тұтынушы ретінде қазіргі мына тұтынушы, сол мәселені мына толықтырып айтып кетсем, тұтынушы кім? Тапсырыс беруші. Тапсырыс беруші бірінші мана айтып кеткен аудитория, олар YouTube-ка кіреді немесе Facebook-ка кіреді, сәйкесінше өздері тапсырыс беріп соны қарайды. Сәйкесінше аудиториясы өскен сайын жанама түрде ол орындаушылар ақша табады. Неден? Жарнамадан. Екінші тапсырыс беруші кім? Басқа тапсырыс беруші бар ма? Мемлекет. Я мектеп, университет. Мемлекет қандай тапсырыс беріп жатыр қазір? Бизнес екінші тараптан. Бизнес қандай тапсырыс беріп жатыр? Бизнес тапсырыс беру үшін оған бір ағылшын айтқанда фреймворк дейді ғой, бір ережелер несі бар ма? Міне мынандай мен осындай жетістікке жеттім. Оған тек қана қазір бір ғана мотивация, тек қана демография. Демография және мына қазақ грамма сияқты, ана кім сияқты жігіттер ана әлеуметтік желіде сіз неге қазақша жазбайсыз деген сияқты мәдени тұрғыдан оларға пікір айтады. Сондықтан
Бул банагы эрежелер калыптасып, бул мемлекеттик органдын негизги миндети. Казак тили ол мына көз туратын жерде, міндетті түрде көзге илинетин жерде туру керек. Биз жана онлайн аудармачылардын басын бир кайрып жиберекчи. Санат мырза, эмне дейсиз? Казак тилди контент дейкчи. Казак тилди контент казирде аударма контент ретинде калыптасып, дамып, сол деңгээлинде өзүнүн жолун тапты. Аударма контент, аударма тил ретинде. Бул энди калыптуу нерсе, бул кез келген тилдин эволюциясында болатын дүйнө. Эндиги даму процесси казак тилди контент түпнуска күйүндө, ягъни аударма контент күйүндө эмес, түпнуска күйүндө стадиясына, ягъни кезеңине өтүү керек деп ойлойм. Түшүнүктө энди бул жерде бас ауырууга айналган басты маселе кузалып кетти, бул аударма иси. Менде жана айтып өттүм, журналист ретинде мисалы кызырлы аударма болуу керек. Аудармадан биз түпнускага көчүүбүз керек. Бул жерде бирте-бирте осы тилдин эволюциясында болатын процесс. Арине, ол түшүнүктүү гой. Бир экинчи жагынан тикелей аударма жасайтындар да бар. Жана биздин тилибиз энди журналисттер арасында пресс-релиз дейбиз, ол баспасөз кабарламасын жиберген өзүндөр кеде шошуп кетесиң. Тикелей туура аудармасын берип отурат. Осы ретте аудармачылардын өздөрүнүн пикирлерин бөлүүдү жөн санадык. Соны тыңдап өтсөк. Казыркы таңда сұраныс күннен күнге өсіп келеді. Қазақ тілінде кітаптар бізде өте аз. Әсіресе балалар әдебиетінің кітаптары тіпті YouTube-қа кіріп, кез келген сайтқа кіріп, егер де сен бір ақпарат іздей бастасаң, қазақ тілінде ақпарат өте аз. Менің ойымша, бизнес туралы кітапты бизнесті түсінетін адам аудару керек. Денсаулық жайлы кітапты, мысалы, денсаулық жайлы материалды медицинадан хабары бар аудармашы аудару керек. Ал бізде қазақ тілін білсе болды, оған бере салады аударуға. Бұл үлкен ізденісті қажет ететін жұмыс. Кемінде бір 10-12 сағат бір жерде отырып жұмыс істейсің. Оймен жұмыс істейсің. Бұл ең ауыр жұмыс. Ал ой еңбегі бізде бағаланып жатқан жоқ. Яғни бір кітапты аудару үшін алатын ақшаға аудармашы күн көре алмайды. Сондықтан да аударма саласындағы ең бірінші проблема осы қаламақының мөлшерін көбейту деп санаймын. Қазір неше түрлі қоғамдық ұйымдар бар, мысалы, мемлекеттен ақша алады, одан кейін қаншама кітапты аударып жатыр. Кейбіреулерін қарап шықтым, маған аударманың деңгейі ұнаған жоқ. Себебі мен оқыдым, өзім қазақ тілді болсам да дым түсінбедім. Дым түсінбедім, одан кейін алдым да бірнеше беттен кейін кітапты жаба салдым. Я, түсінікті болды, бұл жерде аудармашылар жағдай жасау керектігін айтып жатыр ғой. Әрине, бұл да өте өзекті мәселе шығар. Бірақ дегенмен де бірінші спикердің пікірі Нартай, Қанат, сіздердің пікірлеріңізбен тұспа-тұс келеді деген ойдамын. Енді осы жерде аудармашы Ернатқа сөз кезегін берсек, жалпы тілді білгеннің бәрі аудармамен айналысу керек пе? Бұл ертең салдары ауырмай ма тілдің дамуына? Енді аудармашы ретінде мына біздің қазақ тіліне келсек, егер жаңа контент жасап отырған әңгіме болып жатыр ғой. Енді қазір мына қазақ тілді азаматтар, осы енді ұлты қазақ дейміз ба, осы біздің елдің азаматтары бұл бір қазір кезеңде ерікті түрде іске асып жатыр. Оған енді көбісі шағымданатындар да бар, және шағымданбай нағыз соған бір миссия ретінде қарайтын бар да. Мысалы, мен өзім ағылшын тілінің аудармашысы, оқытушысы ретінде мынау ағылшын қазақ, қазақ ағылшын ең үлкен сөздігін жасауды қолға алдым да. Ол менің бос уақытта жасайтын бір миссиям ретінде. Мысалы, енді осы іспен өзі ағылшын түсіндірме сөздігіндегі сөздер 1 миллионнан асып кетті, иә. Ал біздегі әлі 20 мың сөз. Бір ағылшын қазақ, қазақ ағылшын деген жарт ала бір кітап шығады, қара ақ, иә. Ол бір 2-3 рет басылып шықты, бірақ соны үнемі аламын. Бірақ ана сөзі көбеймегенде әлі 20 мың сөз ба? 20 мың сөз. Енді сол аударған кезде мынау қазақ тілінен ағылшын тіліне, немесе ағылшыннан қазақ тіліне аударған кезде бұл жерде оңайға түсетіні, біз мынау Құдай жасаған нәрселер қазақ тіліне оңай аударылады ағылшын тілінен. Ал мынау адам жасаған нәрселер аударған кезде қиындық туғызады. Мысалы, Құдай жасаған деген ғана, енді табиғатқа байланысты, жылқыға байланысты нәрселер тіпті олардан да көп аударылады да. Ол жағынан біздің мынау ата бабаларымыз дейміз, тарихи тұрғыдан алсақ контентті жақсы жасаған. Ал енді мынау қазіргі мынау өнеркәсіп, технология сол келген кезде біздің заманның өзінде біз сол контентті жасамай жатырмыз да. Бізде мысалы шет тілін үйренудегі бір кемшілік осы қазақ азаматтарын. Олар ағылшын тілін меңгеріп алды, орыс тілін меңгеріп алды да сол тілдің қолданушысына айналып кетеді.
ana özleri men tek qana qazaq tilini qoldanam, qazaq jarayd ağlısın tilini jaqsı bilem, orıs tilini jaqsı bilem. Endi men qazaq tilini köbeytuge, son qoldanısın kengeytuge at salsım kerek degenden onu qiyin köret de, ana tilini qana qoldanıp ketet. Süytip orıs tilini немесе бір батысқа еліп деген сондай азаматтар бізде енді көбейіп жатыр. Енді бұл біздің бір азаматтық ерікті ретіндегі ең үлкен бір кемшілігіміз деп ойлаймын. Сосын мынау биыл енді Ахмет Байтұрсын 150 жылдығы ғой. Енді осындай кезде мындай өзі бізде қазақтың тарихында, қазақтың қоғамында осы қазақ тілінің бүкіл заңдылықтарын тілдік. Сондай бір егжей-тегжейлі меңгерген және кәсіби тұрғыда оксилер алпауытқа авторитетке айналған тұлғалар бар, соның бірі Ахмет Байтұрсынұлы. Мысалы Ахмет Байтұрсынның 2018 жылы шыққан Қаят жақсы деген мықты мақаласы бар, Жаңа мектеп деген журналға жарық көрген. Сонда қазіргі мына конки бар ғой, біз конки дәл конки деп қолданамыз. Сол кісі өзі тіл құламаса, сол кісі айтты, конкиді біз ши аяқ деп қолдануымыз керек дейді. Сосын мынау ролик бар ғой, роликті үрелік деп қолдануымыз керек дейді. Сосын мынау велосипедті біз белесебет деп қолдануымыз керек. Ал енді осыны неге бір мемлекеттік тұрғыдан біз Ахмет Байтұрсынұлыны бір қаншама конференция өткізіп отыр. Неге осыны ресми түрде термин ретінде бекітіп Ахмет Байтұрсынұлы тіл құламаса айтқан? Ол соны жайдан жай айтқан жоқ қой. Ол бір андай бір дилетант емес ол. Ол кісі қазақ тілін бүкіл заңдылықтарды жақсы біледі. Солай енгізіп отыр. Домофонды мен домофон деп қолданбаймын, және үйдегілерге тыйым саламын. Үйфон деп қолданыңдар деймін мысалы. Үйфон. Үйпон деу керек ана ф әрпіде жоқ. Дұрыс айтасыз. Үйпон деп қолдану керек деген сияқты. Енді осындай бір ерікті түрде біздің үлкен бір қайнаған осындай контент жасау процесі жүріп жатыр бізде. Үдеріс жүріп жатыр. Бұл және шегіне жетпей қоймайды. Бұл нәрсе ше. Енді жаңа біздің спикерлеріміз де айтты ғой. Неде ағылшындарда бұл күшті жолға қойылған. Мысалы, енді жаңа тіл білім, тіл әлемі, тіл әлемі үлкен бір платформа ғой. Ол жердегі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мысалы, өзім Емле кезетті үнемі пайдаланамын. Бірақ оның өзінде басында енді қуанды, қолдадық, бірақ ол жерде де көп сөз жоқ, көп сөз таба алмайсыз. Және бізде қолданыста жүрген сөздер жоқ. Ол жерде бір неден жасалды ма мысалы бір қағаз түрінде шыққан сөздік алып орнатылды да, ал мына заманға сай тіл деген процесс, ол тіл деген күнделікті дамиды ол. Мысалы сосын мынау ағылшын тілінен басқа әлем тілдерін тікелей қазақ тілінде қолданған өте тиімді да. Мысалы осы психологтар ағылшын тілді мындай витамайнды деген сөз шығарды. Витамайнды. Өз витаминді олар витамайн деп айтады ғой. Енді д витамайнды. Соны орыстар аударған кезде витамины для мозга деп бүйтіп шұбаланқа аударады да. Енді соны мен өзім аудармашы ретінде витамилар деп аударамын мысалы. Өйткені майнды деген ми деген сөз. Сонда өте әдемі келеді да. Енді осы сияқты өзіңіз әріптестеріңіздің жұмысын қалай бағалайсыз қазіргі таңда осы тілді аудармайсыз? Енді бұл жерде бірізділік жоқ. Рахмет, құрметті спикерлер, қонақтар. Аудармаға қатысты айтуға болады ма екен? Қоғамда қазір екі түрлі кейде пікір айтылады да. Біз анау батыстың қайдағы жоқ нәрсесін аудара береміз бе, өзіміз құрастырайық, қазақта мына ұлы тарихында, қазақтың ұлы тарихында нелер көп қалмады ма, мұра, асыл ой деген сияқты. Біз соның бәрін жасайық та, анау батыстың бәрін шығыс керек емес деген. Мысалы қарапайым мысал, түс бар ғой, заттың түсі. Оның ғылыми зерттеу жасалған, мына заттың түсі қанша атау бар, соншалықты қоғамның дамуының көрсеткіші. Африка тайпаларында, Африканың кейбір елдерінде үш ақ түс біледі олар. Олар қара, қызыл, ақ. Қазір сіз кезілген қазір орысша айтқанда purple, тағы бірдеме көп деген, ағылшынша айтқанда көп деген түстер бар. Сіз соның бәрін қазақша атауын атай аласыз ба? Бәрі қазақ тілінің қорында сол түстердің барлығы қазір қолданылса ма? Жылқыға қатысты мысалға 500-ге жуық атау бар дейді. Бірақ оның атаудың бәрін сіз қазір есіңізге түсіре аласыз, және оны индустриалдық қоғамға былай теңеп, мынау мынандай түс қой деп, мынау жирен қара, мынау деген манағы ақбоз деп айта аласыз ба? Иә, затқа қатысты айта аласыз ба? Айта алмайсыз. Бұл бір көрсеткіш. Ақ тай қызыл деген бар. Иә, оны иә, мына күрең деген бар, басқа бар. Оның сіз қара торы қалай ажыратасыз соның бәрін? Торы дегендерді қазір затқа қатысты сіз қоя алмайсыз оны. Мысалға соның нәрсенің бірі ол көрсеткіш, тілдің дамуына көрсеткіш. Екіншіден айтын деген банаға аударма. Сондықтан мемлекет ол негізгі тапсырыс беруші аудармаға. Ойыңыз түсінікті болды, рахмет. Еске салайын, біз уақытымызға байланысты бағдарламаны аяқтауға мәжбүр, бірақ бастысы маңызды деген сауалдарға жауап алдым. Сіздерге көп рахмет.
дәл жанашырлар сіздерге де студияға келіп, өз пікірлеріңізді білдіргендеріңізге алғысым шексіз. Ал мен құрметті көрермен өздеріңізбен қоштасамын. Зейін қойтындағандарыңызға рахмет. Жақсылықта жолығайық.